Шоханы бар ел, шоқтығы биік ел деген екен Ғабит Мүсіреп. Небәрі 30 жылға жетпейтін ғұмырында артында өшпестей мұралар, ғылыми еңбектер қалдырған Шохан Уәлиханов жайында болмақ бүгінгі әңгіме. Әңгімемізді бастамас бұрын Шоханның бала шағына шолу жасауды жөн көрдік. Шохан Шыңғысұлы Уәлиханов. Азан шақырылып қойған есімі Мұхаммед Ханафия. 1835 жылы Қостанай облысында Құсмұрын бекетінде дүниеге келген. Жастық шағы сол Құсмұрында және Көкшетау жерінде өткен. Шохан Уәлиханов бала кезінен өте білімге құштар болған. Оған дәлел, ол 12 жасына дейін ауылдық мектепте білім алған. Сол кезде араб, парсы, шағатай тілдерін меңгеріп шыққан және өзінің туған туыстарының естелігінде де Шоханның білімге құштар болғаны көп айтылады. Және Шоханның бұлай білімге құштар болуының себебі сол кездегі хан тұқымдары жеті жұрттың тілін білуі тиіс болған және Шохан сол сенімді ақтаған тұлға. Ол 12 жасына дейін ауылдық мектепте білім алып, 12 жасында омбыдағы кадеттер корпусына оқуға түседі. Яғни сол жерде оқи жүріп, өз білімін одан әрмен шыңдайды. Орыс тілін, өзге де тілдерді меңгеріп, қазақтың ағартушылық бағытындағы алғашқы іргетасын қалаушы тұлғалардың бірі болады. Яғни осы Шохан Уәлиханов өте жастайынан білімге құштарлығының арқасында қазақ халқы үшін 30 жасына дейін өте көп зор істер атқарып кеткен тұлға. Шоханның философия, этнография, тарих, әдебиет, экономика, фольклор жайында айтқан деректері мен пікірлері ұлттың тұтас құндылықтарына бағалауға тұратын шығармалар. Шоханның қазақ руханиятына, қазақ тарихына сіңірген еңбегі өте зор. Ең бірінші оны біз саяхатшы, шығыстанушы ғалым ретінде танимыз. Оның Қытайға жасаған атақты Қашқарай саяхаты бар. Сонымен қатар Қырғыз Алатауына, Ыстықкөлге жасаған сапарлары бар. Шоқан Уәлихановтың көп қалдырған еңбектерінің бірі бұл қазақ фольклорына қатысты болып келеді. Шоқанның қаламына Едіге батыр жыры, Қозы көрпеш баян сұлу жыры сынды эпостық мұралар, қазақтың тарихи аңыздары ілінген. Бір айтып кететін жағдай, Едіге батыр жыры, бұл атақты эпос бүкіл түркі халықтарының кең тараған жыр, Алтын Орданың билеушілерінің бірі Едіге биге қатысты айтылатын жыр, сол туралы айтылатын мұра. Осы мұраны Шоқан Уәлихановтың әкесі Шыңғыс Уәлиханов және оның ағайыны Ахметжан Туриндер осы Құшмұрын көлінің маңайында бекіністе жазып алады. Кейін оған Шоқанда атсалысып ол жырдың толық нұсқасын жасайды. Міне сондықтан Шоқанның қазақ руханиятына, қазақ фольклорына сіңірген еңбегі зор. Ол сол арқылы, Шоқан арқылы бізде Европа халқы қазақ халқын таныды. 18-ші ғасырда 19-ші ғасырда Шоқанның Қашқарайға жасаған саяхаты Англияда жаңағы кітап болып шықты. Лондонда сол уақытта шығыстанушыларына арналған жинақ шыққан болатын. Орыс шығыстанушылары деген мазмұнда осының ішіне Шоқан Уәлихановтың еңбегі кірген. Әлихан Бөкейхановтың Шоқанға қатысты айтылатын сөзі бар. Қазақтың оқығандарының ішінде ең естілерінің бірі Шоқан, ол артына көп кітап қалдырды деп. Мінекей Шоқан мол мұра қалдырды. Бүгінгі күнде біздер Шоқанның арқасында, Шоқанның жазбаларының арқасында қазақ фольклорын, қазақ этнографиясына қатысты құнды мәліметтерді алып зерттеп жүрміз. Сол үшін біз Шоқанға, қазақ халқы әрқашан да, болашақта да мәңгі де қарыздар деп ойлаймын. Ғалым, ел аузындағы фольклорлық дүниелерді жинаушы, көсемсөзші Шоқан қамшы сабындай қысқа ғана ғұмырында әрине көп артында мұра қалдырып кетті. Мысалы, қазақтың ежелгі қарулары қандай болған, қазақтың музыка аспаптары қандай болған, ислам дініне көзқарас, осының бәрін Шоқан айналдырған 30 жасына жетпей ақ, орда бұзар 30 жасында осының барлығын жазып кетті. Бұл таңғаларлық әрине қасиет. Жалпы орыстың кейбір мақал мәтелдерінің өзінің жаңағы қазақ тілінің байлығына қоса бұлсы әбден зерттеген адам. Соның ішінде мысалы өгіздің ойыны жаман, орыстың ойыны жаман деген мақалды естігенде оған Шоқан пословица «Увола шея плаха, с русским шутка плаха, ясно говорит, что она родился у Кайсака».
когда мы приобрели влияние степи деген түшініктен берет. Бұларыда мы деп отырған әлейіне орысын отырлау саясаты екен түшінікті. Шоқан әрбір сөзін ой елегінен өткісек, астын сызып оқу керек. Мысалы, айтыс ақындары туралы ол қайсасық импровизатор Несенин себе такие понятия о поэте. Он, несмотря на свое дарование, не смотрит на него как на достоинство, дейді. Керісінше, жаңағы атақ алып, ат мініп, шапан жапқан сияқты байларды мадақтайтын сарай ақындары екенін жаңағы шенейді. Жалпы екі халықтың ұлы перзенті, мысалы Шоқан қазақ халқының перзенті болса, Федор Достоевский орыстың ұлы жазушы, осылардың жазысқан хаттары да өзара байланысы да әрине қазіргі уақытта кім-кімге де үлгінеге боларлықтай. Шоқанды қазақ халқы төбесіне қалай көтерсе, Манаштың тұңғыс зерттеуші есебінде қырғыз халқы да солай төбесіне көтерді. Сондықтан да Шоқанның көптеген кәдімгі ойлары, мысалы Олжас Сүлейменов орыс тілінде жазатын қазақ ақыны «Айналайын» деген өлеңінде «Айналайын земля, я тебе понимаю, все твои боли своим сердцем принимаю» деп жазса, осы «Айналайын» сөзін Олжасқа тілейтіндер бар. А шын мәнісінде Олжас «Мен Шоқаным» деген эссе жазған. Жалпы Олжасқа дейін де Шоқан өзінің жолжазба очерктерінде «Айналайын» сөзін мағынасын өте терең түсіндіреді. Қазақта әжелер балаларын «Айналайын» деп айналып толғанады. А шын мәнінде «Айналайын» деген ауырып қалған баланы сенің ауруыңды мен өзіме алайын деп жаңағы тауықпа сойып немесе қойдың жауырынымен ба қақтап ауырған адамды айналып жүреді. Сол кезде сен ауруыңды маған бер деген тілектен туған дейді. Қазір айналайын деген сөзді біз көп жағдайда басқаша түсінеміз. Сол тұрғыдан келгенде Шоқанның өзінің әкесі Шыңғыс Сұлтан секілді ел аузынан жазып алған әңгімелерінің өзі бір төбе. Мысалы атақты Қозыкөрпеш Баян сұлу сырын жазып алғаны. Одан кейін Қобыланды батыр туралы. Одан кейін мына Едіге туралы. Содан кейін мына Сарыкөл өңірінде біздің Қостанай облысына қарасты атақты Жаманқұл ақынның жаңағы туралы жазбалары әрине Шоқанның ел ішіндегі мәдениетке, әдебиетке өте көңіл бөлгенін көрсетеді. Бұл арада Шоқан тек Жаманқұл ақынды шамасы қате кеткен болу керек, Жұмақұл ақын деп жазған. Шын мәнінде кейін Сәуіт Мұқанов пен Есмағамбет Смайылов бұл қатені түзеп қазақ әдебиеті газетіне үлкен мақала жазған. Бұл арада әңгіме күрлеуіт жаңа Жаманқұл ақын туралы болып отыр. Айта берсе сөз көп, Шоқан енді біздің баға жетпес байлығымыз, асыл қазынамыз. Өкінішке қарай оның жатқан жері Алтын Емелде, оның музейі бар мысалы үшін. Ата қонысы Көкшетауда, Айғонсовтың жаңағы әжесінің тәрбиеленген жері Сырымбетте. Онда да музей бар, ал біздің Қостанайда ол жағынан біз ауызды қу шөппен сүртеміз. Сол тұрғыдан келген кезде Әулиекөлдегі кәдімгі өзінің табанын тиген ескерткіші бар демесек, болмаса Сарыкөл ауданында күн тимесе Бала Шоқанға өткен жылы ғана орнатылған шағын бюст бар демесек, Шоқан жүрген ізі мен маршруттар болу керек, Шоқанның үлкен ескерткіші Қостанай қаласында тұруы керек. Бұл көп болып ойласып шешетін үлкен шаруа. Құйрықты жұлдыз секілді, туды да көп тұрмады, көрген білген өкінді, мін тағаржан болмады деп Хәкім Абай айтпақшы, құйрықты жұлдыздай жарқ етіп өткен Шоқанның өмірі қазаққа қашанда үлгі өнеге болып қалмақ. Назар аударып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет.